Менің аты жөнім Ерлан Дәулет. Еуразия ұлттық университетінің тарих факультетінің екінші курс студентімін. Неге тарих мамандығын таңдадым? Өзім мектеп кезімнен өзімнің шәкірт ағайым болатын. Сол ағай тарихқа деген қызығушылығымды, Қазақстан тарихына деген қызығушылығымды содан әрі арттырды. Соның арттыруымен мен осы Еуразия ұлттық университет тарих факультетіне өзімнің таңдауыммен түскен болатынмын. Тарих факультетінде көптеген қызығушылықтар болады. Оның ішінде өзінің бір тарихи экспедициялар болады. Тарихи мұражайларға да барып тұрамыз. Және де өз факультеттің ішінде, және университеттің ішінде тарихи ұйымдар да болады. Солардың белсенді мүшесі боламыз. Осы бірінші курс бітірген кезде біз Көкшетау қаласында Зерен деген жерде Шағалалы археолог экспедициясына барған болатынбыз. Ол жерде екі зерттеу нысаны болды. Біріншісі ол қола ғасырын зерттеу, және де екіншісі сақ дәуірін зерттеу болды. Ол екі жақта да жұмыс істедік. Біз қола ғасырын қазған кезімізде ежелгі қола ғасырындағы адам тайпалар пайдаланған көне құмыраларды көрдік өз көзімізбен. Осыған дейміз кітаптардан көріп келсек, осы экспедицияда біз өз көзімізбен көрген болатынбыз. Және де оларды ұстап, сол ғасырдың бір өзінің бір ерекшелігін сезіндік десек болады. Және де сақ ғасырының ол өте маған үлкен ерекше із қалдырды ол кезең. Оның несін кереметтілігі сол кездегі сақ дәуірінің өте сол ғасырдағы бай мемлекет болғандығы, бай тайпа болғандығын біз өз көзімізден көрдік. Себебі қорғанда қазып атқан кезде алтындар шықты. Таза алтын деген ол, яғни сол жерде 18 жасар қыз жерленген деп болжалдадық. Оның құлағында әрине алтын сырғалар болды. Және де қасында жылқы, және де өзінің пайдаланған заттары көне құмыралар жатты. Және де садақ пен жебе. Бір ерекшелігі бұл жерде садақтың ұшындағы ұшы алтыннан құйылып жасалған болатын. Сол кездегі ерекше бір мәдениеттің белгісі ретінде көрсетеді бұл сақ дәуірінің мәдениетін. Және де сол тайпаның ерекшелігі жерлеген кезде, адамды жерлеген кезінде бүкіл сақ жерінде, қазір Қазақстан аумағындағы бүкіл тайпалар, әрине сақ дәуірінің кезінде сақтардың көп 3-4 тайпаларға бөлінді, оның ішінде бірнеше ру тайпалар болды. Соның ішінде егер де бір беделді сақ кезеңінде бір беделді адам қайтыс болатын болса, бүкіл сол сақ жерінен бүкіл тайпаларынан келіп сол жерлеуіне қатысатын болған. Әрине ол өз жерлерінің топырақтарына келіп сол жерлеуге өз үлестерін қосатын. Сол кездегі ерекше мәдениетті өз көзімізбен көріп зерттеген болатынбыз. Және де бір қызықтандырғанда мені сол сақ дәуірінің ерекше бір мәдениеттілігі, өмір сүруі, өзінің мәдениетін басқа шетелдегі мемлекеттерге көрсетуі болды. Осы туралы қазір көптеген деректі фильмдер, және де ғылыми кітаптар оқыдам, мені сол сақ дәуірі қызықтырды. Тарих мамандығына деген қызығушылығымды одан ары қарай тереңдетсем де болады.